Тазалық, саулық негізі. Қыс мезгілі басталды. Коммуналдық қызметкерлердің жұмысы нағыз қызитінгез. Ассалаумағалейкум, қымбатты көрермен. Эфирде Экарей. Біз бүгін Текелі қаласына келдік. Енді қар тазалаулы, жол таза деген сенімдеміз, рейтті бастаймыз. Кезінде кенді қала атанған Текелі қазір туризмнің талбесі іспетті. Бұрқан бұлағы мен Қора шатқалын атамағанда Дінмұхамед атамыздың атына берілген еліміздің ең ұзын көшесі де осы шаһарда орналасқан. Сондықтан тұмса табиғатты жанын сүйетін дүйім жұрт қысы жазы тау етегінен орын тепкен Текеліден шықпайды. Демек, қоржынды қаржымен қампайтқымыз келсе, дәл осы қаланың тазалығын басты назарға алуымыз керек. Ашынғанымыздың ашығын айтайық. Қардың жауғанына 3 күн өтсе де, арнайы техника тұрмақ, күректің ұшы да тимегені көрініп тұр. Жол тазаланған деп айтсақ, жараспайтын секілді. Тұз құм себілмеген біріншіден. Және де жаяу жүргіншінің жүретін жерінің көрінісі осы. Сырт көз сыншы дейді ғой. Сондықтан сынға алмай-ақ тұрғындардың өзінен сұрап көрейік. Жол тайғақ емес па? Тайғақ. А, қиын болып атыма көлікпен жүру? Ну, да. А, жақсы аман болыңыз. Да нет, ничего, ну, скользко, но ничего, нормально. Хорошо, спасибо. Жаяу жүргіншілер жүреді. А, жолдарда тазалап атыр, міне. Қамқоздың адамдары істеп атыр бар. Түсірілім жалғасуда. Көк мұздың көкесіне тап болдық. Иә, көліктің өтетін халықтың жүретін жолы да мәз емес. Ашығын айтқанда әкімшілік қадағалауы мен коммуналдық қызметтің жұмысы жетіспейді. Кештетінеді, вот. Мына жолды тазалау керек қой. Жүргенге ыңғайсыз. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Расымен де, бір тазаланбайды. Ертең көлік апаты болмау үшін уақытылы тазартып отыру қажет. Қоғамдық көліктің тоқтауына аңғайлы шығар, алайда халық тұратын аялдаманың сыйқы мынау. Бұны көрген тұрғынның жол бойына шыға салатыны тағы бар. Бетін аулақ қылсын, бірақ содан көлікте апат елде опат болар сөзсіз. Текелі қаласының әкімдігіне келдік. Шіркін, қарапайым халық жүретін жер осылай тап түйнақтай болып тұрса. Біз енді дәл қазір коммуналдық шаруашылыққа араласатындардан сұхбат аламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қар жауған уақытта бізде жаңағы центр занятий дейтініміз бар. Сол жерден жаңағы тротуар тазалағанға 80-нен астам адамдарымыз бар. Күнделікті жаңағы қармен күресті сол кісілер жүргізеді. Қаланы аралап жүргенде 80-нен астам адамның қар тазалап жүргенін көрмедік. Бәлкім әкімшіліктің алдын ғана тазартып жүрген шығар, кім білсін. Қызметкерлер толық болса, мәселе болмайды ағайын. Қолдан келгенше қармен күресіп жатамыз. Жаңағы арнайы жол тазалауға бөлінген қаражатқа 27 қараша күні автомобиль жолдарымен жаңағы келісімшартқа отырды. Кастрой проект сервис деген фирмамыз 142-де 5 километр жолдарымыз бар. Сол жолға тазалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. 142-де 5 километр емес, ең болмаса 5 километр жол тазарса деген Экорейттің арманы бар. Ал жолға қатысты толық ақпарат Армангүл ханымда екен. Жолған бетте кірісіп жатыр, техниканың барлығын жұмылдырып, қаланың жаңағы аудан-аудандарына бөлеміз, өйткені біздің қала өте үлкен, жаңағы өзінің расположениесі үлкен болғандықтан біз жаңағы аудан-аудандарға бөлеміз де техниканы жұмылдырып ең бірінші жаңағы центральный магистральный көшелерді тазалауға тырысып сосын қалғанын ақырындап тазалап жатырмыз. Құм сепкенге техникасын жұмылдырып жаңағы Кастрой проект сервис деген жауапкершілік шектеулі серіктестік ұтып алды. Бүгінгі таңда 27 қараша күні ол кісілермен келісімшартқа отырдық. Бүгінгі таңда енді жұмыстар жүргізіліп жатыр.
Алланың ісі болғаннан кейін кейде асатқа үлкен болып кетеді ғой. Сол кезде енді кішкене үлгермей жатқан кезде кішкене бір қиындықтар туындап жатыр, бірақ енді оның бәрін шешіп кетіп тырысып жатырмыз. Жо-жоқ, сіздерді қалың қардан сақтасын. Қазірдің өзінде мәселе көп. Алдымен соны бір жақты қылайық. Жұмысты сөзбен емес, іспен дәлелдейтін кез келді. Енді бар техниканы шығарып, экорейттің көз көрген көшелерді ретке келтіру қажет. Басында көрген аялдамаға келдік. Енді осы жердің тазалау жұмыстарын көрейік десек, Армангүл ханым да, қасындағы әріптестері де қарды ашуға қарсы болды. Себебі, бұл жол тазартатын мамандардың міндетіне кірмейді екен. Сонымен не керек, уақыт зырғып өтіп жатыр. Оның үстіне көргеніміз 5 техниканың екеуі ғана. Ал қалған жұмыстар орталықта өтіп жатыр деді. Мақұл, оған да көндік. Бастысы көрерменге дәлел болар көріністер қажет. Орталық деген біз көрген жер емес, әкімшіліктің тура алды болып шықты. Ары бері өткен тұрғындардың бізге айтқаны, ертең лауазымды біреу келейін деп жатырма. Неге бар техникалар қалаға шығып, әкімшіліктің алдын мұнтаздай қылуда деп сұрақты жаңбырша жаудырды. Тікелей қала әкіміне хабарласып, халыққа салынған аялдаманы ретке келтіруін сұрадық. Ақжағалы азаматтың жауабы ренжіткен жоқ. Керісінше, қол астындағы қызметкерлерді сол жерге жіберген. Бірақ құлақ асқан ешкім жоқ. Ер кезегі үштеп бізде ерінбей қайта келсек, бұрынғы жартас сол жартас. Текелі қаласының әкімдігі және де коммуналдық шаруашылық қатысатындар, оның ішінде жол тазалаушылар бар, барынша техникаларын шығарып, біз талап еткен нәрселерді тазартты. Бірақ бір өкініштісі бір емес, екі емес, үш айналып осы аялдамаға келдік. Бұған ашынып тұрған себебіміз бұл қарапайым халықтың жүретін тұрақтайтын орны қымбатты көрермен. Өкініштісі бірақ бұл жер тазаланбады. Неге екенін біз білмедік. Сонымен экорейт бағдарламасы әрмен қарай түсірілімін жалғастырады. Мынаны енді қоқыс төгетін жерге өзіміз тастайық. Бұл Текелі қаласына соңғы сапар емес. Алдағы уақытта жиі келіп бақылауда ұстаған жөн санадық. Экорейттің мақсаты да сол. Бір сөзбен айтқанда жақсы деген баға қоймадық. Рейтті жалғастырамыз. Бағдарламаның түсірілім тобы Ескелді ауданының орталығы Қарабұлаққа келді. Көшенің жолдары толығымен ашық деп айту қиын. Бұл Панфилов көшесінде орналасқан аялдама. Бір өкініштісі, аялдама өте ыңғайсыз қарапайым халықтың тұруына, яғни қарға үйіліп кеткен. Тазалық жұмыстары жүргізілмеген. Көше тазаланған шығар, мақұл. Бірақ та көшенің өзінің сиқы осы. Ассаламу алейкум, батырлар. Өй, тауға барып не қып сырған амайсыңдар, наусынез? Итақтау ғой. А? Қарды үйіп ұстады, соң ойнап жүрсіңдер ма? Иә. А, бәрекелді. Мына қарды кішкене күреп болай, өй, тайып кеттің, байқа, орныңнан тұр. Былай күреп нетіп, әдемілеп қойса тіпті жақсы болар. Тауда сырғанаған дұрыс қой негізі? Әлде осы жерде ойнаған ұнай ма? Осы жерде ойнаған бізге ұнайды.
мына қазіргі күні, қазір енді көктемге, күзгі уақыт емес. Жағы қар, ең бірінші мәселе қар. Жағы тротуардың тазалығы, жолдың тазалығы. Оны жолдың тазалығы мен жағы жолаушылар көлігі несі бөлімі бар. Сол кісілер сонымен айналысады. А тротуарларды, мына скверлардың ішін оны біз өзіміз тазалаймыз. Қазір мына қоғамдық жұмысқа тартылған адамдар бар. Енді ол қазір қыстың күні уақыты жылдың аяғы болғаннан кейін жағы ұшақ адам қалды. Сол кісілермен жағы қар лақтыратын роторымыз бар. Сонымен алып тазалап тротуарларды мейлінше тазалап жатырмыз. Өткен аптада екі күн қатарынан қар жауып, сонымен енді біраз жерлер бар. Оның бәрін тазалап, міне бүгін тротуарларды тазалап қойдық. Бізде біреу екеу емес, жеті аялдама бар қойылған. Жеті аялдаманы бүгін ертеңгісінен бастап жағы тазалатқызып жатырмын. Мына жақтан бастадық, ана мектеп жақтан, больница жақтан, жағы жолда біраз ағаш кескенбіз, солардың бәрін шығарып. Сонын ол аялдамалардың қасы трактормен жол кірген кезде аялдамаға қарай итеріп кетті. Оның бәрін алғызып тазалатқызып жатырмыз. Бүгін ертең оның бәрі түгел таза болады. Олай болса есеп суреттерге назар аударайық. Ал жол мәселесіне қатысты ақпаратты толықтай жеткізу қиын. Себебі жауапты маман да, орынбасар да дәл осы күні қызметте болмады. Өкінішке қарай жүздесу бұйырмай, жол түссе қансонарда тағы бір ат басын бұрармыз деп шештік. Бүгінгі түсірілім осымен тәмам. Қымбатты көрермен, келесі эфирде жолыққанша елде амандық, табиғатта тазалық болсын. Сау болыңыздар.